сынып дүниежүзі тарих пәні бойынша 2-тоқсанға арналған 20 ғасырдың екінші жартысындағы әлемдік экономиканың дамуы бөлім бойынша жиынтық бағалауын тапсырмаларын талдап орындайтын боламыз. Алдарыңызда тапсырма берілген, оқу мақсаттары, бағалау критериялары берілген. Алдарыңызда бағалау критериялары, яғни бұл жерде бізде 3 тапсырма. Бірінші, 20 ғасырдың 70 жылдарындағы жұмыссыздықтың себеп салдарын талдаймыз. Екінші, себеп салдарлық байланысты талдау арқылы социалистік шаруашылықтың жүйесінің дамуына қарамашылықтарды анықтайтын боламыз. Алдарында дескриптор беріліп тұр. Жалпы жинау қажет шәкіл балл саны 8 балл. Бірінші тапсырмада 20 ғасырдың екінші жартысында ауқатты мемлекеттер экономикалық дағдарысқа ұшырауының себеп салдарын жазатын боламыз. 2 себебін және 2 салдарын. Екінші тапсырмада 20 ғасырдың 60-70 жылдардағы КСР-ның экономика, саяси, әлеуметтік, технологиялық дамуына талдау жасаймыз. Экономикалық, саяси, әлеуметтік және технологиялық бағыт бойынша. Құрметті оқушылар, онда тапсырма жұмыстарын талдап жүргізейік. Бірінші, бұнда 20 ғасырдың екінші жартысында әл-ауқатты мемлекеттердің экономикалық дағдарысқа ұшырау себебін көрсетейік. Бірінші себебі, экономикалық дағдылардың себептерінің бірі 1970-1980 жылдары әлеуметтік реформалардың жеткіліксіздігі. Бұл кезеңде экономиканың тоқырауына әкелді. Өндірістік қуаттардың толық қуатпен жұмыс істемеуінің көбеюі, жұмыссыздықтың өсуі болды. Екінші себептері, бұл кезеңдегі әлеуметтік саясаттағы өзгерістер, жұмыссыздық деңгейін артуы, инфляцияның өсуі және шикізат дағдарысының рөлі маңызды болып табылады. Мемлекеттің рөлі мен экономикалық модель арасындағы дисбаланс, нарықтық тауар тапшылығы және халықтың сатып алу қабілетінің төмендеуі дағдарыстың туындауына әсер етті. Осы мәселелер экономикалық тұрақтылыққа теріс ықпал етіп, әл-ауқатты мемлекеттің әлеуметтік жағдайын нашарлауына әкеліп соқтырды. Құрметті оқушылар. Енді екі салдарын көрсететін болсақ, бірінші салдары әл-ауқатты елдердің экономикалық дағдарлауының жалпы нәтижесі өндіру шығындарының өсуі, баға мен пайданың жалақының төмендеуі, халықтың қалың жүктерінің тұрмыс деңгейінің құлдырауы болды. Екінші салдары 20 ғасырдың екінші жартысында қолға алынған экономикалық халықаралық деңгейге нәтижесін берсе де, алайда ел ішінде ешқандай нәтижесі болмады және ары қарай тоқтап қалды. Екінші тапсырмада, құрметті оқушылар, 20 ғасырдың 60-70 жылдардағы КСР-ның экономиканың саяси, әлеуметтік, технологиялық дамуына талдау жасайтын боламыз. Бірінші, экономикалық дамудың төмендеуі. 1977 жылы КСР-да жаңа конституция қабылданды. Онда кеңес халқы дамыған социализм кезеңіне өтті деп жарияланды. 20 ғасырдың 60-80 жылдары кеңес үкіметінің экономикасы терең дағдарысқа жатты. Ел ішінде бірқатар реформалар жүргізілсе де, оның еш пайдасы болмады. Мемлекет майдың, нанның, азық-түліктің бағасын көтеріп жіберді. Бұл халық ішінде наразылыққа әкеліп соқтырды. Қоғамдық өндірістің тиімділігін арттыру жүзеге асырылды. Экономикалық әлеуетті арттыру, республиканың қорын пайдалану, шикізат және отын энергетикалық ресурстарын айналымға енгізу арқылы жүрді. Бағаның көтерілуі, жаңа тапшылықтардың пайда болуы тұтастай ел экономикасындағы дағдарыстың, құбылыстардың артқанын көрсетті. Өнеркәсіптік даму байқалғанмен, 3-4 жылдан кейін оны өсу қарқыны баяулай бастады. Келіспеушілік, шаруашылық байланыстарының бұзылу құбылыстары артты. Технологиялық прогресс төмендеді. Міне, құрметті оқушылар, бұл экономикалық. Екінші бізде саяси саладағы демократияландыру үрдісі тұқырта отырып реформа жүргізу әрекеті сәтсіз болып шықты. Бұның негізгі себебі 1965 жылғы реформа, яғни кәсіби реформасы. Партиялық шаруашылық аппаратының негізгі бөлігі сталиндік дәуірде қалыптасқанын ескерту қажет. Реформаның өзінің кемшіліктері әсер етті. Оның дәйексіздігі көптеген кәсіпорын мен салалардың жоспарларын өз жүзінде ғана асыруына алып келді. Тоқырау кезінің идеологиясы КСР-ның ұлт-азаттық қозғалыстары мен ұлттық мәдениеттің мүддесін қорғау үшін репрессиялар жүргізілді. 1960 жылдардың ортасы мен 1980 жылдың басында КСР-ның саяси дамуы 1965-85 жыл аралығында тұтастай алғанда кеңестік бюрократиялық жүйенің қалыптасуы аяқталды. Аппарат санының біртіндеп өсуі жүріп, партиялық ұйымды орталықтандыру процесі күшейе түсті. Құрметті оқушылар. Енді бізде әлеуметтік сала бойынша соғыстан кейінгі жылдары кеңес халқының әлеуметтік өмірде кедейлердің саны өсті. Алайда бастапқыда азық-түлік бағасы көтерілген болса да, кейін біршама тұрақталып, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы түсірілді. КСР тұрғындары жарқын болашаққа және ертеңгі күнге толық сенімді болды. Өйткені бүкіл 20 жыл бойында мұнаймен қамтамасыз етілген экономика соғыстан кейін жылдармен салыстырғанда жақсы өмір сүру деңгейін ұстап тұрды. Ең соңғысы технологиялық бағыт бойынша технологиялық ғарышқа жер серігін ұшыру бойынша әлем бойынша алдыңғы қатарға шықты. Жердің жасанды серігін ұшыру, ғарыш кеңістігінің қасиеттерін білу және жерді біздің күн жүйесінің планетасы ретінде зерттеу үшін үлкен маңызға ие болды. Жер серікпен алған дабылдар да
талдау ғалымдарға ионосфераның жоғары қабаттарын зерттеуге мүмкіндік берді. Бұған дейін мүмкіндік болмады. Сонымен қатар жабдықты одан әрі іске қосу үшін пайдалы ақпарат алынды. Барлық есептеулер тексерілді. Сонымен қатар жер серігін тежеу үшін атмосфераның жоғары қабаттарын тығыз анықталды. Міне құрметті оқушылар, бәрін талдап болдық. Енді алдарыңызда рубрика, әрине бұны бәрін білеміз. Бұл күтілетін оқу нәтижелеріне және оқушылардың, яғни сіздердің жетістіктеріне сүйенетін бағалау өлшемшартын сипаттау тәсілі. Рубрикалар объективтілік сыртқы стандартын қамтамасыз етеді. Сіздердің әртүрлі жетістіктерін осымен салыстырылады. Рубрикалар қамтамасыз ететін қалыптастырушы бағалаудың мәні зор. Рубрикалардың негізінде сіздердің мықты және әлсіз жақтарыңызды ашатын, инсайтты мүмкін ететін сауалдар мен тапсырмалар комменті болып шығады. Міне құрметті оқушылар, осылай біз өз жұмысымызды аяқтадық. Қандай да бір сұрақтар болса жазыңыздар, мен әр уақытта сіздерге жауап беруге дайынмын. Алда тұрған сынақтарға сәттілік тілеймін. Келесі кездескенше аман есен сау болыңыздар.